Жыл басынан бері Қызылорда облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотына 500-ден астам талап арыз қабылданған. Әділдік іздеушілердің қатарында әсіресе кәсіпкерлердің үлесі басым. Сот төрелігі арқасында ағымдағы жылдың алғашқы 90-да мемлекет қазынасына 34 миллион теңгеге жуық қаржы түскен. Айта кету керек, азаматтық істерді қарау мерзімі біршама қысқарып келеді. Жалпы сот билігін азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғай алатын тұрақтандырушы күшке айналдыру бағытында толымды процессуалдық істер атқарылуда, дейді судьялар. Сондықтан еліміздегі бекемдейтін 5 институционалдық реформаның басым бағыттарының бірі заңның ұлықтылығын қамтамасыз ету болмақ. Осы ретте сырбойлық судьялар корпусы сот билігі қызметінің толық объективті және бейтарап жария етілуін басты қағида ретінде санайды. На новом этапе. Жаңа экономикалық даму сатысында шетелдік инвесторлар сан артады. Еуразиялық экономикалық одақ аясында сауда-саттық көлемі еселенеді. Сондықтан өзге елдерде қолданылатын заң нормаларына сәйкес заңнама қажет болады. Ал сот саласы мамандарын даярлау және таңдау барысында біліктілікке баса назар аудару қажет.